Ел жаңалықтарына ораламыз. Астана іргесіндегі Қажымұқан ауылында бір-біріне көмектесіп жатқан 10 көп балалы отбасы тұрады. Осыдан бірнеше жыл бұрын Адал жүрек әлеуметтік жобасын қолға алып, өзара қолдау өзгелік сезімін ояту бағытында бірнеше жобаны жүзеге асырып жатыр. Балалар бойына ұлттық құндылықтарды сіңіруге белсенді атсалысуда. Игі жақсылардың жобаларымен Ламбриан Тапозеде танысып қайтты. Айнияз ортасында дұрыстап ұстап тұрсыз, жүзі ұстаңыздар, қисық ұстап тұрсыздар. Балалар киіз үйдің кішігірім нұсқасын мектептен тыс уақытта жинайды. Бұл қажымұқандықтар қолға алған адал жүрек жобасының жемісі. Ауылдағы жер үйді жалға алған олар баланың бойына ұлттық құндылықтарды сіңіруге белсенді атсалысып жүр. Бұл киіз үйді балалар бірлесіп жарты сағаттың ішінде жинап үлгерді. Бұл кішкентайларымыз үшін үлгі өнеге. Балалар ішіне кіріп ойнайды, дәстүрді талқылайды. Шәкәрім атаның өлеңдерін жаттап Солар талқылап ашықтаймыз оларды. Және Машһур Субатаның Адам ата мен Хауа анамыз туралы хикаяларды тыңдап талқылаймыз. Батырхан Жүзібаев киіз үй тігуді Алматыға барып үйренген. Ол жақта 40 күндей болып, ата бабамыздан қалған тарихи жәдігердің әр бөлшегін мұқият зерттеген. Енді міне қазақтың байырғы дәстүрін ауылға кеп жаңғыртуды қолға алып отыр. Наурыз кезінде балаларға жаңағы ашық сабақ ретінде бір көрсеткенбіз. Балаларға ұнады, қызық болды. Жаңа олар ондай көрмеген киіз үйді бір рет көріп тұрған, мұғалімнің өзі бір рет көріп тұрған киіз үйді қалай жинаған. Бұл дүниелердің барлығы жергілікті шеберханада жасалады. Өнімдерге сұраныс мол. Бір отбасыдай болып мал ұстап, одан ет, сүт алады. Стоянды кішкене бір 10 литрдей сүт шығып жатыр. Енді жазға қарай көбейетін шығар енді. Сатылмау емес, өзімізге қолдың айран сүті, өзімізге құрт, май дегендей айран балаларға. Адал жүрек жобасының түпкі мақсаты адал еңбек ету арқылы көп балалы отбасылардың жағдайын көтеру. Ең алғаш біз осы жобаның аясында тегін картоп өсіріп, оны тегін үлестіретін едік. Ондағы мақсат адамдарды еңбекке баулу, осы әлеуметтік жобаларға үлестіру, одан кейін осы көмекке мұқтаж жандарға жәрдемдесу. Көп түкірсе көл дегендей, осы көктемнен бастап ауыл азаматтары асарлатып үй салуға кіріспек. Бұл қайырымды істе де ешкімнен қаржылай көмек күтпей, өз күштерімен қолға алуды жоспарлап отыр. Ламбриан Тапозеде, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.